балам біз ағаш өңдеу шеберханасына барамыз. Ол жерде біз сандық жасайтын боламыз. Ал балам, бүгін біз сандық жасап үйренетін боламыз. Екеуміз бірге сандық жасаймыз, балам. Ол үшін біз осылай сандығымыздың пішіндерін, өлшемдерін алып, қырқып қиып алатын боламыз. Міне балам, осылай қарандашпен өлшемдерін шығарып сызып, қиып алатын боламыз, балам. Міне балам, біз осылай сандықтарымыздың өлшемдерін қиып дайындап алдық, балам. Енді бұны құрастыратын боламыз. Енді балам, осы дайын болған бөлшектерді біз желімен кесеміз, жабыстырып шығатын боламыз, Балам, біз бүгін сандықтың екі қазақша оюды қазір қағаздан қиып дайындап не істейміз? Сандығымызға жабыстыратын боламыз, ол үшін осылай қағазда бүктеп қағазға ою өрнекті саламыз. Ал енді балам, осы дайын болған сандығымыздың қаңқасына сыртына осындай матамен сыртын қаптайтын боламыз, балам. Ол үшін біз осындай мата алып, матаның сандығымыздың пішіндеріне келтіріп, қарандашпен сызып қиып аламыз. Айта ғой, балам. Әкеңізшім және мен тапсырып тұрамыз. Сыныспен махаббат беріп, салтанат құрамыз. Жарайсың, балам. Қиып алатын боламыз, балам. Ал балам, міне дайын болған оюымызды желімнің көмегімен сандығымыздың жабыстыратын боламыз, Жабыстырып шығатын боламыз. Міне балам, осылай дайын болған сандығымыздың қаңқасына, сандығымызға осылай қырқып алған пішіндегі матамызды осылай желіммен жабыстырып шығамыз, балам. Сандығымызды қырқап шығамыз. Ал мінеки балам, осымен біздің қолөнер сандығымыз да дайын болды, балам. Ежелде қазақ халқы бұл сандыққа өзінің тұрмыстық қажетті заттарын, түрлі астықтарын, құрт, май сияқты заттарын сақтаған. Балам, енді екеуміз малға қарап тастайық, балам. Малдардың көптері, құмын берді. Келе ғой балам, енді біз тауыстарға жем берейік, балам. Жемдерін шаға суын берейік тауыстарын, балам. Суын құя ғой. Ал балам, енді біз аттың әбзелдерімен таныстыратын боламыз сені, ат ерттеумен, Мынау аттың жабуы, балас, мынау сенің қамшы. Мынау аттың, балам, терлігі, тоқымы, балам. Мынау ер тоқымның желдігі. Мынау болса, балам, аттың егары. Атта, балам, екі тартпа болады, Мынау ішкі тартпасы, мынау сыртқы тартпасы. Аттың, балам, жүгені, бұлығы. Мынау ат жүгеннің сақалдырығы. Мынау жүгеннің тізгіні, балам. Бұлмен атты оңға солға бұрып бастырасың, Ал балам, осымен атымыз ерттеліп дайын болды. Бісміллә, тізгініңді ұста, балам. Айда. Жалғас, балам. Бүгін біз шеберханаға барып сандық жасадық, Малдарға қарадық, мал жайғаруды үйрендік, ат ерттеуді, ат әбзелдерімен таныстық, балам. Балам, еңбектің наны тәтті, жалқаудың жаны тәтті дейді. Еңбек етсең ерінбей, қояды қарның тіленбей деген қазақ. Сол үшін балам, жастайыңнан еңбекқор бол, мейірімді бол, балам. Жарайсың.